Қайырлы кеш, қадірменді алашақтар. Бүгін өздеріңіз байқап отырсыздар, мәңгі тақырыптар туралы ашық әңгіме жүргізу үшін біз ортаға белгілі ғалым, тарихшы, мемлекеттік тарих институтының директоры Бүркітбай Ғылманұлы Аяған Мырзаны шақырып отырмыз. Қош келдіңіз, Бүркіт Мырза. Біздің хабарымыз жақында ғана басталса да, өзінің бір қалыптасып келе жатқан бір дәстүрлері бар. Соның бірі әлеуметтік желілердегі біздің көрермендердің сұрақтарына жауап беру. Мүмкіндігі болса, қысқа-нұсқа жауап беруге тырыссаңыз. Соның бірі Нұрғиса Асылбеков деген замандасымыз мынадай сұрақ қояды. Осы бірер жыл бұрын болған Астана қаласындағы Жәнібек пен Керей ескерткіштерін орналастыру мақсатында, орналастыру тұрғысында көзқарасыңыз қандай? Өзіңіздің бүгінгі ескерткіш көңіліңізден шыға ма? Мына ең қызығы осы Астанада Жәнібек пен Керейге, яғни қазақ мемлекетінің құрылушыларына осы ортағасырлық осы мәселені қазақ интеллигенциясы президенттің алдына қойған еді. Сонда шешім қабылдады да, ал бірақ сол дайындаған сол кездегі дизайнер дейміз бе, скульптор дейміз бе, сол Жәнібек пен Керейдің ескерткішін біз көрдік барып. Жәді жалғыз мен емес, мен біраз тарихшылар мен антрополог, Оразақ Ысмағұлов бар жаңағы. Ол кезде Сейтқали Мадуан ағамыз бар, марқұм қазір. Басқа да көптеген азаматтар барып, тарихшылар қарағанда шынында да ол ескерткішімізге ұнаған жоқ. Неге? Ол бірінші себеп бар. Біріншіден ол кезде мына біздің қазақ емес, бір бар шетінен бір Қытайға ұқсап кеткен де жаңа. Сондықтан біз оған кезінде өз ойымызды білдірдік. Мен пресс-конференция сөйлеген едім. Басқа біздің тарихшылар қосты да жалпы негізінен. Ал қазіргі қойылған ескерткіш, мен ойымша ол жалпы ұнайды маған, жалпы ұнайды. Бірақ соңында мен ойлаймын, жаңа бір қол көрінбей тұр да, жаңа әр жағында ол найзамен беру керек пе де, бір екеуі қалмай маңайда бір қимыл керек дейсіз ғой. Иә, еріп келе жатқан бір әскерлер керек еді да, жаңа деп ойлаймын. Құмар Жұмахан деген азамат мынадай сұрақ қояды. Біздер Қазақстандағы аштық мәселесін толыққанды ашалдық па деп отыр. Біршама ашылды. Кезінде Манаш Қабаш Қозыбай басқан комиссия болған, жаңа бірінші конференция өткен. Бірақ одан кейін жалпы осы тақырып бойынша мына Шоқан Уәлиханов институтының ғалымдары жұмыс істеді, қазгудың біршама ғалымдары жұмыс істеді де. Бірақ былтыр біз өзі мына халықаралық деңгейде шетелдік мықты ғалымдар шақырып, оның арасында жаңағы атақты Стивен Уиткрофт деген тарихшы бар, соны шақырдық. Изабель Огайон деген Франциядан ғалымдар келді. Бірақ дегенмен әлі де болса осы мына аштық проблемасы аяғына дейін ашылмады. Қай жағын дейсіз ғой, қысқаша айтайын. Жалпы біріншіден сол қылмыс бұйрықтардың шығу механизмдері анықталған жоқ әлі де болса. Екіншіден саны белгісіз. 1 200 000-нан бірдің айты бойынша 3 000 000-ға дейін адам кеткен сияқты. Бірақ оны нақтылау енді тарихтардың қолына келмейді, ол статистикалық мәселе ғой. Біздің замандасымыз Мұрат Отарбай деген азамат бүгінгі Қазақстан мен Ресей мәселесіне қатысты. Яғни Қазақстан кезінде Ресейдің отары болды. Иә. Yeah. Соның отар болды ма, болмады ма? Оның тегізген пайдасы, кесел деген мәселелерге жауапты бердік пе деген сұрақ. Осы мына өте бір жақсы сұрақ. Бұл мәселені былай деп қарау керек та, жалпы соң кезде мен түсінбейтін бір жағдай бар. Мысалы, Ресей тарихшылары кәдімгі баяғы империялық саясат бар ғой, баяғы империялық Ресейді қорғамақшы отыр да жаңа. Олар ол империялық Ресейді қорғаса, Кавказды басып алуы, Азияны басып алуы, Орта Азияға келу деген сияқты саясатты ақтамақшы ғой. Неліктен біз ол жолмен кетуіміз керек? Біз бұны ақиқатын қарасақ, шын мәнінде жаңағы қазақ жерін Ресей империясы жаулап алған болатын, көп жерін. Кейбір жерде жаңағы Әбілқайырдың хатын жаңа біреу жерлеп өтеді де, шын мәнінде ол, мен ойлаймын, бірде бір революция дейінгі мына Ключевский, Соловьев, Карамзин дегендер бар ғой, олардың біреуі де сол Әбілқайырдың хатын жазбай айтпайды. Сонымен түсінбейді, неге айтпайды деп. Себебі бұл кейін мынау әлгі колониялдық саясатты жасыру үшін, сосын мынау жалпы Қазақстан Ресейге қосылу, бұл өзі ұлы державалар бар ғой,
кәдімгі мынау памирге дейін қарап жатсаңыз, солтүстік ресей қалады да, ар жағы британ империясынікі. Ана Ауғанстан, жаңағы Иран сияқты, Индия сияқты мемлекеттер ненің колониясы болдығы Ұлыбританияның. Бер жақтағы жер күшпен сол кезде Ресейге кәдімгі күшпен қосылған жерде деп санауымыз керек. Әлеуметтік желіден келген тағы бір соңғы сұрақ. Сәкен деген азамат былай деп сұрайды. Жалпы мына біздің айналамыздағы бүгінгі күні қазақ қалың отырған жерлер, солар Қазақстанның шекарасынан қалай тыс қалып қалды? Олардың осының анық қанығына жетіп тұрдық па? Қытайдағы жерлері бар, Ресейдегі, Өзбекстанға кеткен. Жалпы бұл енді шекараға қатысты мәселе, онда қиын сұрақ. Бірақ жеке өзіңіздің көзқарасыңыз қалай? Бүгінгі күні қазақтың кез келген ұстап алып, осы жерде сұрасақ, қазақтың жері қайсы десек, но Байқалдан Балатонға дейінгінің бәрі біздікі дей береді. Бірақ енді сәл бұл жерде қате кетпейік. Біз енді ол барлық қазақтың жері емес. Егер де күні түркілердің жері деп айтсақ, дұрыс болар еді. Не Алтын Орданың жері деп айтсақ, дұрыс болар еді. Ал енді бірақ қазақтың өзі көп жерден айырылып қалған арасы. Оның өзі процесс, жалпы мынау ең қызығы, біз колония болдық қой. Колониялдық елдер, жұрт қайта біраз жерін айырылып қалады өзі. Осы жағына қарағанда, мысалы, мен қайта ойлаймын, біздің қазекең айталық революцияға деген күрес, одан кейін 20 жылдарға әлекең, ақаң бар, Әлімхан Ермековтер, мысалы, Ленинмен кездесуі, сол кездегі Пестовскийді алып баруы, тіпті ана большевиктік платформада жүрген Жангелдинді араластыруы, соның барлық күрестің арқасында, мысалы, біз біраз жерімізді әйтеуір алып қалдық дегенмен. Мен өз байқауымша, бір 90%-ке жуық жеріміз қазақтың қолында қалды. Біз бір 15% жерден айырылып қалдық. Қысқа ғана жауап берсеңіз, мына Нұрсұлтан Жеңісұлы деген азамат былай деп сұрайды. Кенесарының басын елге қашан қайтарамыз? Осы сұрақты жалпы жиі қойып жүр, менің ойымша қайтара алмайтын сияқтымыз. Неге дейсіз ғой? Себебі ол кезінде Кунсткамерада болған дейді, одан Эрмитажда болған әңгіме бар. Ал енді өзіңіз ойлаңыз, бұл кенекең қаза тапты 1847 жылы. 1847 жылы. Одан бері оны Омск алып кетті басып, одан жаңағы сол Мәскеудің мынау Петербурға алып кетті деген сияқты. Петербурға жетті деген хабар бар ма өзі? Революция болды, Ұлы Отан соғысы болды. Сол мына қоймалар бар ғой, талай талан-таражға түсті. Сондықтан дәл қазір кенекең басын табу қиын сияқты еді. Болды, түсінікті. Онда енді мынадай бір үлкен тақырыпқа көшсек, жалпы тарихи сана деген әңгімеден бастасақ, мынау Гегельден бастап, Бернард Шоудан бастап біраз ғалымдар айтады, тарих ешкімді ешқашан ештеңеге үйретпеді деген. Сіз осы пікірмен келісесіз бе? Енді бұл қиын сұрақ. Бұлай адамзат тарихын қарасаңыз, бітпейтін бір соғыстар, кикілжіңдер. Шынында да тарих өз адамзатты ештеңеге үйретпеді сияқты. Ал басқа да қағидалар бар. Мысалы, Черчилль айтады, тарихты дейді жеңімпаздар жазады дейді да, жеңген ұлт жазады дейді. Сондықтан мәселе адамзат тек қана тарих емес қой үйрететін. Басқа да тәжірибелер бар. Айталық колония болу, өсуі деген сияқты. Менің ойымша бұл тым жалпы сұрақ. Бірақ нақтылап айтсақ, қазақтың ең керегі қазір біздің мынау санамызды тазартуымыз керек те. Біз кәдімгі деколонизация саясаты бар ғой. Отырсыздану. Иә, сол саясатты өткізген елміз. Біз әлі де болса бір жалтақ кеңіз дәуірінің, мысалы, мен көп жазым, мен негізгі тақырыбым сол ғой, КПС тарихы. Мен КПС тарихы көп зерттеген адам. Сосын кейін жаңағы осы тәуелсіздік тарихын жазған адамдар біріміз. Сонда бір байқаным, кәдімгі кеңіз дәуірі бір ғой, адамдар зомби қылады да. Ол пікіріңізбен келісемін. Тек қана бітірейін, тек қана жаңағы бір жеңістер үшін, тек қана пролетариат мет компартияны төңкерістер, революциялар сол сияқты. Сондықтан біз үшін мысалы оған өте маңызды мәселе жаңағы осы сабақ алып үйрену ғой. Ертең осындай қақпанға түсіп қалмауымыз керек та. Түсінікті. Ал енді жаңа айтып отырсыздар, біз отарсыздану саясатын әлі жүргізген жоқпыз, оны бастаған да жоқпыз деп отырсыз. Бастадық, бірақ енді аяғына жетпей қалды. Әлі мардымсыз ғой жүрісіміз. Бұған не кедергі? Мен ойымша бір осы сұрақты мен қинайды, айдос, мынасың ба сен? Бар қазақ осыған көтерілу керек та жаңағы. Әр қазақ интеллигенциясы болсын, мысалы жаңағы бизнесмені болсын, мектептегі мұғалім болсын, дәрігер болсын, өзін ұлы халықтың, ұлы түркілердің мұрагері ретінде сезіну керек та. Ол сезіну бір бөлек. Мысалы үшін ол енді өзімізге де тиеді, сіздің институтқа да тиеді, өзіңіз маман ретінде де өзіңізге де тиеді. Шын мәнінде егер керемет
оқулық жазам десеңіз, керемет мақала жазам десеңіз, оған ешкім қой деп атқан жоқ. Егер де бір-екі оқулықпен шешілетін болса, айдыз, жаза берер едік қодан сайын. Бұл мәселе деген оқулықты емес, бір жағынан оқулық, екінші жағынан телеканалдар. Мысалы, соңғы кезде шыққан тәп-тәуір фильмдер бар, көшпенділер жақсы шықты менің ойымша. Жау жоқ мың бала деген фильм бар, иә? Олар адамдар кәдімгі тәрбиелейді ғой. Бірақ өкінші қылары әлі де болса аз. Жалпы мынау сайтып отырған проблеманы шешу үшін біздің жаңағы бір жағынан ел көтеріліп, интеллектуалдар көтерілу керек дедік қой. Екінші жағынан қазіргі бай мүмкіндікті интернетті пайдалану керек. Мынадай бір тарихи феномен бар. Шындалып қарасақ, біздің қазақ қауымы кеңес заманында өткеніне қарай үңілді. Содан бір еркіндік іздеді, содан бір өзіне бір ауыз дегендей. Дұрыс, дұрыс. Ал 20 жылдан астам тәуелсіз мемлекетте өмір сүріп жатырмыз. Әлі тарихи әңгіменің қасынан шыға алмай жатқанымыз не? Оның бірнеше себебі бар. Біз, мен ойлаймын, мына глобализация дейді, жаһандану дейді ғой. Бізді қазір әрбір баланы өзінің қолында айпадпен және интернет қой, тіпті кішкентай балалардың өздерінде қолдарында осындай нелер жүреді. Сонда олар бірден басқа елдердің тарихына, басқа жағдайға еліктеп кіріп кетуі мүмкін ол бізде. Ол тек қана жаңағы қазір тек қана қазақ халқының проблемасы емес, тіпті ол халықтар бар ғой, жаңағы айталық ағылшындар, француздар, олармен сөйлесең, олар да айтады. Бізде дейді кәдімгі сондай бір ұлтсыздандыру, бізде де кәдімгі бір қиналу жағдайлар бар дейді да. Шындап келсек, бүгінгі күні әдебиетте, баспасөзде, тарихшылардың арасындағы жүріп жатқан әңгімелердің көбі халыққа рух берудің орнына, дем берудің орнына керісінше бір-бірімен айтыстырып, шатастырып, бір-бірімен амандаспайтындай жағдайға дейін апарып жатады. Әлі күнге дейін бір айтысымыз бар, Шыңғысхан қазақ болды ма, болмады ма. Кеше шығып қалды, мысалы үшін, мынау Алматы қаласының атауы деген. Бұл да мысалы үшін тарихи сананың бекімегендігі және ортақ халықты біріктіретін үлкен тарихи концепциялардың жоқтығы ғой. Айдос, сен қателесесің, егер де жаңағы мысалы тарих қатып қалған Ресейдің өзі бар ғой, соның өзінің мың пікірі бар қазір. Не мысалы Ұлыбритания жа, айтып отырған Франция. Сондықтан бұл адам болғасын, адам демократиялық қоғам болғасын, әртүрлі пікір ойлар бола береді. Біз оған одан қашпауымыз керек. Бірақ мәселе әңгіменің деңгейінде болу керек те жаңағы. Бір-біріне мін тағу емес, сынмен айту керек те, сол сынға жауап табатындай деңгейде болу керек. Сонда мәселе тек қана біздің қоғамның ішкі мәдениетінде ғана ма? Негізінен солай. Негізеп отқаным былай, енді қарап отырсақ, енді бүкіл әлемнің тарихын қарайық, негізгі 100% объективті, 100% тек қана фактіге негізделген тарих жоқ сияқты. Дегенмен мифологиялық конструкциялар, дегенмен жаңағыдай бір халық өзі ұйғара ойлана келе, дауласа келе, өзі бір ұйғарған бір шындықтары бар. Біздің осындай шындықтарымыз аз емес пе? Мол ғой. Ол біз түгіл жаңағы көне Грецияда айтады ғой, көне Греция бойынша көптеген пікірталастар бар. Сондықтан біз жалпы бұл пікірталасқа сондай бір қорқып үркіп қарамауымыз керек. Қазақтың бір жақсы қасиеті бар. Қазақ өз тарихын өте жақсы білетін халық және бағалайды. Өкінішке қарай кеңес дәуірінде бізді білдірмеді ғой, жаңағы оқытпады ғой. Сосын ғой мысалы ана Ілияс Есенберлидің шыққан кезде неге көшпенділер романы елді қызықтырды, себебі аңсаған сол кітапты романнан тапты да. Әгі ресми оқулықтарды емес. Мағауиннің бес ғасыр жырлайтысы бар, басқасы бар. Әбіш ағамыздың үркөрі мысалы сол кезде. Неге ел оқыды? Себебі олар кәдімгі жауабын содан тапты да. Өзіңізді айқын байқап жүрген шығарсыз. Мынау түрік халықтарының арасында да ауызбіршілік жоқ. Бүгінгі күні Ресей өзінің саясатын іске асырамын деп неше түрлі тарихи концепцияларды, оның ішінде өзіміздің ішінде жүрген адамдар біздер қазақ болдық дейді, басқа болдық дейді. Еуразияшылдық идеясының тұрғысында талай концепциялар жазылып бастады. Осылар ертең бір емес бірнеше ұрпақтың санасын олап алып кетпей ме? Айдос, вот сенің сұрағың былай. Тіпті мына біздің қазақ иә бір вакуумда тұрып жатқан сияқты жаңағы. Тек қана өзі бір қараңғы. Вакуумда тұрып жатқан жоқ, ол араласып жатыр, жан жақтан оқып жатыр. 19-шы ғасырдан бастап, тіпті 17-шы ғасырдан бастап жалпы әлемнің тағдырын шешетін 7-8 мемлекет болатын. Ұлыбритания, Франция, Ресей империясы, Германия сияқты. Осыңғы дейін жалпы мынағы негізгі мәселе шешіп отыратын осы ұлы мемлекеттер. Сондықтан олар бізге жаңағы кәдімгі жабылмай, бізге жаңағы өзінің идеологиясын таратпай, олар отырмайды. Біз оған дайын болуымыз керек.
мысал айтайын сізге. Ана «Орда» деген фильм шықты ғой. Сол кезде жаңа ел шулады. Ордан жауып сау керек, көрсетпеу керек дейді де жаңа. Сосын мен шығып айттым. Не көрсетпеу керек? Көрсетейік дедім. Бұл кәдімгі иммунитетті күшейту үшін, мысалы адамға іптеп у береді ғой жаңа кәдімгі вакцина. Сол сияқты жаңағы бізге түсіну керек. Біз кішкентай бір әлсіз қазақ емеспіз. Біз үлкен күресті бай мемлекет, минералдық ресурстары мол мемлекетпіз. Сондықтан бізде ондай күрестер болады, бола береді, тіпті күшейе береді деп айтқым келеді. Қазақ барда сақ болу керек та жалпы. Бүгінгі күні қоғамның ішінде неше түрлі дау-дамай жүріп жатыр. Мысалы үшін Данияр Әшімбаев деген сияқты, Петр Савойев деген сияқты азаматтар. Біреулер айтады, Қазақстан мәңгі бақи колония болады дейді. Екіншісі мүлдем қисынға келмейтін тарихи концепцияларды айтады. Ана Қанат Норов деген азамат бар, басқалары бар. Соған, мысалы үшін сіздер кәсіби тарихшыларсыздар. Сіз Алматыда тарих институты бар, Шоқан Уәлиханов атындағы осы жерде өзіңіз басқаратын мемлекеттік тарих институты бар. Солардың тарапынан нақты бағасын неге естімейміз, неге көрмейміз? Енді нақты бағасын біз айталық отына кітаптарда, оқулықтарда айтамыз, телеканалға шыққан кезде айтамыз, ел жиналған кезде айтамыз. Бірақ мына дилетанттармен кейбірде сөйлескім келмейді. Қайта сіз оған баға айтсаңыз, ол тіпті күшейіп кетеді. Ойбай, мына профессор мен айтқанымды кәдімгі байқат деген сияқты. Енді олардың аузын жаба алмайсың демократиялық заң бойынша. Олар айтады. Және олар қайдан шыққанын құдай біледі өзі олар. Кімнің жағдайымен жүрген, кімнің ақшасымен жүрген болды үлкен сұрақ. Бірақ дегенмен жаңағы, олар мен тек аргумент арқылы жаңағы сөйлесу болды. Мысал үшін, сіздің бір қызметкеріңіз, өзіңіз бір мақала берсеңіз. Мінекі мынадай кітап шыққан екен, біздің пайым бойынша, біздің түсінік бойынша фактілерге негізделетін болсақ, мыналары мүлдем қисынға келмейді деген. Сіздің үндемей қалғаныңыз, солардың жақтастардың санын арттырмай ма? Қайта үндеп қалсақ, егер де сонда бір-екі мақала шыққан, бір айтқан сөздер ғой, Савойевтің мысалы, қайта оған бір керемет жарнама болар еді. Егер де біз оның бір айтқан бір мынандай сөздерін қайта-қайта айта берсек, керемет реклама, керемет жарнама. Сондықтан мен ойлаймын, кейбірде жаңағы айтқан дұрыс, кейбірде жаңағы соны енді қалса қалсын деп жүрген дұрыс сияқты. Түсінікті онда. Онда мынадай бір мәселе бар. Бүгінгі күні Қазақстанда менің білуімше тарихшылардың өзінің ауызбіршілігі жоқ. Бір емес төрт ұйым бар екен. Осы төрт ұйымның болуының өзі тарихи ғылымның ішіндегі дағдарыстың көрсеткіші емес пе? Жоқ. Вот айдос, қызық жаңағы, неге барлық тарихшылар біркелкі сөйлеу керек? Неге барлық тарихшылар жаңағы жоқ, сонда оларды біріктіретін құндылық жоқ па дегенім ғой, бір платформа жоқ па? Бізді құндылық, ол әрине Қазақтың мемлекеті, ұлттық мүдде, зайырлы қоғам, Қазақстанның болашағы деген сияқты қағидалар ғой. Мен бұны айтып отқаным, тарихшылар дегенде үлкен корпорация ғой. Бір корпорацияның айтуыр ішіндегі дау-дамай болуы мүмкін, цехы болуы мүмкін, басқасы болуы мүмкін. Бірақ бір үлкен әңгіме келген кезде бірлесіп өзімізге өзіміз уәж айта алатын, бір-бірімізді сынай алатын, бір-біріміздің пікірімізді тыңдай алатын дегендей. Жалпы мына Қазақстан тарихшыларының арасында мысалы осы жаңа айтып кеткен қағида бар ғой, елдің бірлігі мына өткен заман деген сияқты асқан бір дау-дамай жоқ. Жоқ, енді егер біз бір ұйымға біріге алмасақ, халықты қалай бірлікке шақырамыз деген әңгіме ғой. Жоқ, адамдар адам болғасын, мысалы енді әркімнің өзі бір мінезі болады, солай емес пе? Одан кейін тіпті мына бізде ақсақалдық ауру деген бар кейбір ғалымдардың арасында. Менің ойымша қауіп одан емес Қазақстан тарихшыларының арасында. Ол қауіп емес. Бізде 4-5 жалпы қоғам бар, қоғам нелер бар, қоғам ұйымдар бар да. Соның арасында әрине сөз жоқ, ең мықтысы тарихшылар конгресі. Тарихшылар, негіз тарихшылар сонда. Бірақ соның осы ассоциация бар, лига бар біздің институтта құрылған. Мысалы, бұлардың арасында керемет сондай күрес тартыс жоқ. Бізде мынау Қазақстан тарихында әлде болса бірақ консерваторлар мол әлде болса. Вот сол қинайды да, идеологиялық жағынан. Консерваторлар білесіздер қандай? Олар әлде болса кеңес дәуірін аңсайтындар бар. Әлде болса мысалы олардың айтуы бойынша жаңағы көрші солтүстік көршімен айырылмай соның соңында жіберу керек деген сияқты. Тіпті олар сталиндік қылмыстарын ақтауға даяр тұрады. Мынау тарихтың бір басты бір тұғырларының бірі кезеңдеу, иә? Иә. Мысалы үшін бүгінгі күні Қазақстанның өзінде бірнеше үрдіс байқалады. Иә. Біреулер айтады, Қазақстанның тарихы осы 20-21 жылмен шектелу керек дейді. Екіншілер айтады,
Бұл кем дегенде қазақ хандығының құрылуынан басталу керек, осы кезге дейін әрі қарай жалғасу керек дейді. Енді бір концепциялар, бұл 6-7 мың жылдық тарихқа негізделу керек дегенде концепциялар бар. Сіз өз басыңыз қайсысын қалайсыз? Айдос, мен сізді сұрақта ұстайын ба? Қандай тарихшы Қазақстан тарихы соңғы 20 жылмен шектелу керек деп қай тарихшы айтты? Жоқ, оның ішінде сіздің институтқа да айтылып жатқан осындай сыни пікірлер бар. Жоқ, енді ол жалпы біздің институт мына не жаңа тарих зерттейтін институтта биылдың өзінде Әлімхан Ермеков туралы, Жұмабек Тәшенов туралы, одан ертеректе қазақ хандығы туралы, одан ертерек түркі заманы туралы кітаптар шығарған институтқа қалай айтуға болады оны? Жоқ, мен енді концептуал тұрғыдан айтайын. Жалпы өзіңіз қайсысы дұрыс деп есептейсіз? Жа, кезеңде бойынша шынында да бірінші бізде несі бар, бірінші версиясы бар да жаңағы. Бір ғалымдар былай дейді жаңағы. Бірақ өзі бұрыннан қалыптасқан бізде бір не бар, кәдімгі кезеңдестіру. Әзірше менің ойымша біз сол немен қала тұруымыз керек. Айталық, түркі заманы, Алтын Орда, қазақ хандығы, Қазақстан Ресейге қосылуы, сосын әлгі 1917 жылғы революция бар ғой, ол өте бір күрделі құбылыс болды да, одан кейін жаңағы қазақ автономиясы құрылды. Сосын Қазақстан кеңес дәуірінде, және соңғы кезең мысалы, мен айтып жүргенім жаңа тарих 91 жылдан басталу керек. Неге? Айталық, жаңа айтып кеткен консерваторлар айтады, біз 17 жылдан басталуымыз керек дейді де жаңа тарихты. Қазақстанда дейін олардың айтып отырғаны 17 жылғы Ресейде болған русская смута дейді жаңа, содан басталу керек дейді де, 17 жылғы Мәскеуде болған, Петроградта болған революцияны айтады да. Біз айтамыз, жаңа өзімді кезеңге бөлу үшін өте бір маңызды бір тарихи бір керемет дүмпу бір нелер, вақиғалар өту керек та. Мысалы, біздің айтуымыз бойынша жаңа кезең, Қазақстан тарихы жаңа кезең сөз жоқ, ол 1991 жылдан басталу керек. Ана КСРО құлады ғой, сол кезде жаңағы әлемге жаңадан жас мемлекет шықты. Мінекей, өзіміздің заманға жақын тақырыптың бірі екінші дүниежүзілік соғыс. Бүгінгінің өзінде айтысып жатыр, бұл екінші дүниежүзілік соғыс па, әлде Ұлы Отан соғысы ма деп, өзіңіз қай нұсқаны қалайсыз? Сөз жоқ, бұл екі дүниежүзілік соғыс қой. Егер де біз әлгі Ұлы Отан соғыс десек, ол 41 мен 45. Ал 41 мен 45-ке дейін жалпы екінші дүниежүзілік соғыс 1939 жылы қыркүйектің бір күні басталды ғой жаңағы. Германия Польшаны басып алғанда, Польшаны жаңағы Англия мен Франция қорғап шықты. Егер де біз 41 мен 45 десек, біріншіден Финляндиямен болған КСРО тағы соғысқанын, оны қайда қалдырамыз? Екіншіден жаңағы КСРОның Польшаны, Украинаны, Белоруссияның жерлерін жаулап алуы бар, басқасы бар дегендей. Оларды қосып алу бар. Біраз жерді кәдімгі аннексия жасап қосып алғаны бар. Екіншіден жаңағы 45 жылдан кейін Жапониямен соғысты, Квантун армиясын қиратты ғой. Ол қайда қалады? Сондықтан сөз жоқ, бұл екінші дүниежүзілік соғыс. Түсінікті. Бұл арада біз ешқандай. Тағы бір соңғы кездері көп айтылып жүрген тақырыптың бірі бұл мұрағаттар. Бүгінгі күні мысалы үшін алаш тарихын алайық, сталиндік репрессия заманын алайық, тіпті соңғы кездерге дейінгі тарихты алатын болсақ, көбі әлі жабық күйінде. Көбі әлі сол бұрынғы НКВД, ВЧК, ОГПУ-лардың архивтері әлі күнге дейін жабық. Кезінде 90 жылдардың басында бір соларда ашу жұмысы басталған. Қазір тоқырап қалған сияқты. Бұған не дейсіз? Кезінде мына Қазақстан Республикасы парламентінің жанында комиссия болған. Оны ұйымдастырған Сабыр Қасым деген азамат еді. Кейін депутат болды ол кісі. Қазіргі кезде енді мына КГБ, НКВД дейміз ғой, оның архивтері біраз шықты жалпы. Түгел жоқ деп айтуға болмайды. Мына біздің біраз ғалымдарымыз бар. Жоқ, азынаулы ғалымдар барып көруіне мүмкіндік алған. Бірақ толық ашылды деп айту мүмкін емес. Иә, бірақ шынында толық ашылмай жатыр. Оның өзі бір жағынан себептер бар. Мына архивте мысалы айталық, ана біріне бірі данаушы жазған деген сияқты. Сіз өзіңіз сол қауіпсіздік комитетінің архивіне бардыңыз ба? Мен бардым. Онда комиссияның құрамында біз бардық 1990 жылдары. Ал содан кейін құжат сұратып көрдіңіз ба бір? Біз мына былтыр Әлімхан Ермеков туралы кітап дайындадық қой. Сол кезде мына Жанна Қыдырәлі деген тарихшының арнайы КГБ-ға жібердім. Бірақ енді бәрін әлі күнге дейін тұмшалап ұстаудың қаншаға жеті бар? Кім айдос, артық кетуге болмайды. Жалпы архивтер ашық. Жалпы ашық. Бірақ әр архив, ол тек қана Қазақстан емес, басқа елдердің архивтерінде бір көрсетпейтін материалдар болады. Тіпті Қазақстан түгіл, мысалы біз шетелдік архивтер жұмыс істедік. Мен өзім мысалы Америка Құрама Штаттарының Гувер архивін жұмыс істедім, одан Голландияның архивін жұмыс істедім. Гүлжауһар Көкебаеваның тарихшымыз бар, ол
Польша мен Германия жұмыс істеп келді. Жалпы мына шетелдік архивтер қазір игеріліп жатыр. Мәдени мұра бойынша Қытайдың архивінде Шығыстану есімі. Жоқ, сонда бізге Қытайдың архивін көру оңайлық болып тұр ғой. Жоқ, мұрағаттар туралы заң бар ғой. Сол заң бойынша ол ашылатын фондтар ашып жұмыс істейді. Тек барғанда талап етеді. Нақты білетінім, талай ана Алматыда конференциялар бәрін ұйымдастырып қатысып жүрміз. Тіпті сол біздің алаш қайраткерлерінің ұрпақтарының өзі әлде болса толыққанды бүкіл құжатын көре алған жоқ. Ұрпақтарының өзі, басқаны айтпағанын. Мен ойымша олар көрілмеді, білесіз қай жағынан. Мынау саяси архивтер, жалпы ашылған фондтар. Олар көрсетуі мүмкін. Қылмыстық істері, тергеу істері. Олар ашық. Олар ашық. Әлі жабық. Олар ашық. Бірақ олар көрсетпейді, мысалы сол кездегі куә болған данос жазғандар бар ғой. Ол мүмкін қайдар жағдайда ашпағанда дұрыс шығар деп ойлаймын. Жоқ, енді кезінде 56 жылы өзіңіз жақсы білесіз. Анна Ахматова айтқан екен ғой. Кеше түрмеге отырғызған Ресей мен түрмеден шыққан Ресей бірігіп бір бірін қырады ау деген ғой. Иә. Сол кезде қырмағаннан кейін дәл бүгін қырғын болады деп ойлайсыз ба? Енді бұл арада мен осы адамгершілікпен қарау керек. Айталық сол кісілердің тұқымдардың кінәсі жоқ қой. Жоқ, кінәсі жоқ. Ол түрмеге түскен кезде 10 күн деп тілегеннен кейін сізді бізді қирап қаламыз. Сосын әр елдің өзі заң бойынша, мысалы архивтің мұрағаттар туралы заң бар ғой. Сол бойынша 50 жыл, 75 жыл деген мерзім болды өзі. Сол бойынша өзі бір ашылатын кезі болады. Жоқ, енді қараңыз. Жаңағыдай мәжбүрлеп, жаңағы мойындау деген бар. Бірақ шын мәнінде қиянатқа барып, данос жазып, кәдімгідей осы арнайы қызметтерге істеген адамдар да бар ғой. Біз неге олардың атын білмейміз? Неге білмеуге тиіспіз? Қанша жыл өту керек олады білу үшін? Тағы қайтып айтамын, мына арнайы заңдар бар. Одан кейін норматив документтер бар. Сен өзің мұрағатта жұмыс істедің ғой. Жоқ, енді ол кезде біз істеген кездің өзінде де жүйелі түрде ашамыз деген ниет бар еді ғой. Иә. Сен мұрағаттың маманысың, сонда сен жақсы білесің, жаңағы айдос ана өзі әрбір документтің рұқсаты болады жаңағы. Ол барлық елде, тек қана Қазақстан емес, ол Америкада да бар, жаңағы Ресейде де бар, Қытайда да бар деген сияқты. Жоқ, енді заңның басты талабы көптеген жағдайда 30 жылмен шектеледі. Бұларда адам барған адам егердегі айталық туыстары туралы сіз айтқан Алаш орданың не мысалы тек қана Алаш орда емес, өзі көптеген адам ғой, мыңдаған адам көп, өте көп. Соны туыстары заңға жүгініп жазу керек хатын. Ал енді хабарымыздың уақыты да аяқталып келеді. Өзіміздің де кішкентай бір қалыптасқан дәстүр бойынша мен келген қонақтарға бір үш сұрақ қоятын едім. Соларға бір қысқа нұсқа жауап беруге тырыссаңыз. Адам болудың мәні неде? Адам болудың мәні адам болу керек. Ал азамат болудың? Азамат болу жалпы мынау инабаттылықпен ұятты болу керек деп ойлаймын да. Ал қазақ болудың қағидасы қандай деп ойлайсыз? Қазақ азаматы болу керек. Рахмет. Ал енді қадірменді көрермен, бүгін ашықта терең әңгіме болған сияқты. Әрбір мәселе жөнінде көтерілген, ұзақ уақыт бойы дауласуға да болады, әңгіме қозғауға да болады. Бұл бір күннің әңгімесі емес. Дегенмен қоғам ішінде осындай терең де ашық әңгіменің жүріп отыруы шарт. Болашақта осы әңгімені жалғастырамыз деген үмітпен өздеріңізге сау-саламат болыңыздар деген келеді.